80 жас мерейтойға шақыру. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Құрметті туыстар, дос жарандар, құда жекжат, сіздерді асқар таудай әкеміз Сұлтанғазының 80 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2024 жылдың қаңтардың 13 күні сағат 14:00-де басталады. Мекен жайымыз Өскемен қаласы, Көкжал Барақ көшесі 14 бөлшек 1, К1, Меруерт мейрамханасы. Той иелері, балалары мен немерелері. Сіздерді асыға күтеміз.